сіздерді қазір уақытта көріп тұрғандарыңыз электронды жарнама. Бұл электронды жарнама Достық даңғылы менен Қажымқан көшесі қиылысында орналасқан. Бұнда мәліметтер тек қана орыс тілінде беріледі. Міне, мен бірнеше рет айналымын қарап тексердім. Тіл туралы заңдар талаптары Қазақстан Конституциясы өрескел бұзылып тұр. Бұл туралы мәселені біз жаңа емес, осы бір жылдан аса көтеріп келе жатырмыз. Қала әкімі Сағат Айтматовқа хат жаздық. Ары қарай мобильді басқарма дейді, медеу ауданының әкімдігіне де жазғанбыз. Бірақ ешқандай міне қозғалыс жоқ. Тек қана мәліметтерді орыс тілінде береді. Бұл не бір жүйеге түспей қойды. Соны мен таң қаламын. Анау мемлекет осыны қадағалайтын мемлекеттік органдарда өз ісіне жауапсыз қарайтын бір енді айтуға мәжбүрмін бір сорлы адамдар отырады ғой деймін осыған. Ешқандай бір патриоттық сезімі жоқ. Тек қана күнделікті қарның қамын ойлайтын, болашағын елдің ойламайтын осындай адамдар болу керек. Міне бұл мәселені тағы көтереміз, тағы хат жазамыз. Міне көріңіздер. Бір осындай бір ретсіздік бар Алматы қаласында. Бұл халық қазір наразылық күшейіп келе жатыр. Сақтайыпқа деген қала әкімі. Оның ішінде мына тілге қатысты осы жүргізілмей отырған жұмыстарға қатысты. Қазір қай қазақпен сөйлессең де осы мәселені айтады.